Қарашығанақ кен орны мен атағы алысқа кеткен Ақсай қаласы еліміздегі моноқалалардың тізіміне енгізіліп, қарыштап дам келеді. Мұнда қазір мұнай мен газ өндіріліп қана қоймай, ауыл шаруашылығына да басымдық берілуде. Кәсіпкерлік саласы өркендеп, инфрақұрылым мен қаланы көркейту жұмыстары жанданып жатыр. Мәдениет пен спорт саласында да бағындырған белестер аз емес. Осындай ажарлы да базарлы өлке Бөрлі ауданында Ақсай қаласының күні аталып өтті. Алдымен мерекенің ажарын ашқан этнофестиваль бір аптаға созылды. Әр күн сайын Ақсай қаласының орталық саябағында түрлі ұлыстардың салт-дәстүрі паш етіліп, көрме жәрмеңке мен сазды бағдарламалар тұрғындардың көңілін көкке көтерді. Ақсай қаласының тұрғындары мен қонақтары тіл үйірер ұлттық тағамдардан дәм татып, әсем әндердің әуеніне кенелді. Жалпы мереке барысында қаланың тыныс-тіршілігі әсем күйге бөленіп, салтанатты жиындар, мәдени көпшілік және спорт шаралар жалғасын тапты. Өзіміздің қазақ халқының самауырына қайнап, қазанынан бауырсағы пісіп, қордағы да пісіп, осы жерде барлығы бірден жүзеге асырылып жатыр. Және осы тағамдардың барлығы, осы біздің көркем өнерпаздардың өнерін тамашалауға келген жұртшылыққа тарту ретінде беріліп жатыр. Қала күні мерекесіне орай орталық алаңда үздік мамандар салтанатты түрде марапатталды. Әр салада қызмет етіп, үздік деп танылған мақтаулыларға алғыс хаттар табыс етілді. Жылдағы дәстүрге сай сол күні некелерін қиған жас жұбайларға да құрмет көрсетілді. Бөрлі ауданының құрметті азаматы деген атаққа ие болғандар да таныстырылды. Олардың санатында білім, денсаулық, ауыл шаруашылығы, өндіріс және теміржол салаларының өкілдері бар. Бұрынғы Ақсай мен қазіргі Ақсайдың айырмашылығы аспан мен көктей, жердей. Өйткені жылдан жылға Ақсайымыз құлпырып келе жатыр. Оған әрине көмекші мен ойлаймын, мына газ конденсат шығып жатқан жер болғаннан кейін бізде солай болуға тиісті. Мерекелік шаралар барысында ауа райы сан құбылып, бұл тарасында күн күлімдесе, енді бірде нұр жауды. Алайда тойға келген ағайын сәйгүліктер бәйгісін тамжылмай тамашалады. Ұлттық ойындардың куәсі болған көрермен бір серпіліп қалғаны рас. Аламанда жылай алды. Жылайда ағыл таза ағылшын ат. Енді бір күттеген атпегі, атақты атпегі, әкесі атпегі болды, атасы атпегі болды. Бір күттен әзелеген аттары қой, жүркен жылай құлсардан келіп атырау алды. Тоқпай үзінде 18 шақырым атырау алып кетті, жылай алып кетті. Мереке күні Бөрлі ауданының әкімі Мержан Сатқанов, Үндістанның астанасы Нью-Дели қаласында өткен самбы және әскери самбы күресінен Азия чемпионы атанған Темірлан Көлбайға облыс басшысы атынан алғыс хат табыс етіп, ат мінгізді. Қолдау көрсетіп, көмектесіп, арқашан қолдап жүретін қазіргі таңда мен елге келіп, маған ат мінгізіп жатыр. Өте қуаныштымын енді. Алдағы уақытта бұл жетістікпен тоқтап қаламыз деп ойламаймын. Алдағы уақытта бұдан да биік жетістіктерде әлемді мойындатуға енді атсалысамыз, еңбек етеміз. Ақсай қаласы күні апталығы мерекелік сазды бағдарламаға ұласып, онда тек Орал қаласы мен жергілікті өнерпаздар көрерменге керемет көңіл күй сыйлады. Мерекелік алаңға келген тойшы қауым, бөрілік әншілер Жаңыл Чугерова, Анастасия Мартус, Самал Дынғалиева, Алдияр Құлбатыров, Эдуард Садықов және Назерке ансамбльдің өнеріне қол соғып, зор ықыласпен тыңдады. Лұқпан Елеу, Александр Овчинников, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.